There is one online test pad quizzes test kuruğa arnalgan online platforma. Тақырыптың негізгі сұрақтары онлайн тест пэд, онлайн тест құру ортасы Quizzes тест құруға арналған онлайн платформа. Онлайн тест пэд, онлайн тест құру ортасы көрсетілі отырған сілтеме арқылы сайтқа кіреміз. Сайтқа кіргеннен кейін тіркелеміз. Яғни тіркелу батырмасын басып, өзімізге жеке аккаунт ашамыз. Тіркелу формасын толтырамыз, электронды почтаңызға хат келеді, сол жерде сілтемені басамыз. Ашылған бетте оң жақ жоғарғы бұрыштан белгішені таңдап, соның ішінен тесті батырмасын басамыз. Жаңа тест құру үшін ашылған бетте добавить батырмасын басамыз. Келесі қадам тест атын енгіземіз де образовательный тест батырмасын таңдаймыз. Дашборд бөлімін төмендегідей орналастырамыз. Тестке нұсқау келтіруге болады. Тіркелу формасын на бағандар енгіземіз, мысалы, название параметрі, фамилия, имя, отчество, нажазып, оған тип параметрі ішінен строка типін таңдаймыз. Сол сияқты факультет атын енгізіп, бірнеше факультет енгізу үшін пайдаланушы тізімді таңдаймыз. Ары қарай настройдың значение списка батырмасын таңдаймыз. Қосу плюс белгісін басып, отырып факультет аттарын енгізіп сақтаймыз. Тіркелу формасының түрі көрсетілген суреттен қарауыңызға болады. Тест сұрақтарын қосу үшін оң жақ төменгі бұрыштан қосу батырмасын басамыз. Бір жауабы дұрыс тест. Тест вопросы, оны тест сұрағын енгізесіз. Текст вариантов ответов, оны жауап енгіземіз. Жауап қосу үшін добавить батырмасын басып отырамыз. Дұрыс жауапқа бал қоямыз. Соңында сақтаймыз. Бірнеше дұрыс жауабы бар тест. Дұрыс жауаптарды белгілеп кетеміз және әрқайсына бал қоямыз. Ашық тест. Тесттің бірнеше дұрыс жауаптары болса, онда оларды или арқылы дұрыс жауапты орнына жазамыз. Дәл осылай сандарды енгізіп толтыра аламыз. Бірақ бұл сұрақтың жауабы міндетті түрде сан болуы керек. Ашық тест түрі. Бұл тест сұрағының жауабын қосымша бағалаймыз. Сәйкестендіру тесті. Параметр бөлімін төмендегідей баптауға болады. Сүзбекті ретімен орындау тесті. Беріліп тұрған үлгіден қарауларыңызға болады. Бос орынды толтыру тесті. Бос орынға жазуын жазып кетеміз. Бос орынды толтыру тесті айырмашылығы жауапты бөлек тізім ретінде жазамыз. Тестті орындауға жіберу үшін дашборд басып, ашу батырмасын таңдаймыз. Ал тестті орындату үшін студентке негізгі сілтемені береміз.
Тест жауаптарын қайта қарап, қолмен баға қоя аламыз. Ол үшін ручная проверка батырмасын басамыз. Thank you.
Test tapşırmalarını koyulatın talaptar. Test tapşırmaları belirli bir jüyeli oyda bineleydin logikalık anıtlama türünde bolu. Formanın dürüs tağdalı, tapşırma elementlerin dürüs onalası, tağdap alınan forma şengberinde dürüs şoaptadı bağlıdın bir dey bolu, nuskaudun oğuşlar üçün bir tek tülleri, türleri jabıq test, balama test, anıttau test, tüke жауап тест, ашық тест, реттік тест, толықтыруды қажет ететін тест, фасет тест. Жабық тест берілген тапсырмаға 3 жауаптың ішінен бір дұрыс жауабымен шектелуі тиіс. Мысалы, мына мысалда болымсыз антонимді тап. Жақсы жаман, жақсы екен, жақсы жақсы емес. Балама тест берілген тапсырмаға «я» немесе «жоқ» деген екі жауаптың біреуімен шектелуі тиіс. Берілген тапсырманың жауабы ойыңыздағыдай болса «я» деген жауапты, ал егер дұрыс болмаса «жоқ» деген жауапты береді. Мысалы, қазақ әліпбиінде 32 әріп бар ма? Жоқ. Екі жай сөйлемнен жасалып күрделі бір ойды білдіретін сөйлем құрмалас сөйлем бе? «Иә». Анықтау тест екі бағаннан тұрады. Бірінші бағанда берілген тапсырманың жауабын екінші бағанға жазасыз. Жауап өте қысқа және нақты болуы шарт. Онлайн тест платформасымен жұмыс барысын ретімен айтып шығыңыз. Quizzes платформасымен жұмыс барысын ретімен айтып шығыңыз. Онлайн тест және Quizzes платформасында тест құрастырыңыз.